Саламатсыздар. Бүгінгі дәрісімнің тақырыбы Дулат Бабатайұлы. 1802 жылы, 1774 жылы дүниеден қайтқан, 1804 жылы Дулат Бабатайұлының. Дулат, енді бұл кісі кімде деп сұрақ келеді. Бұл Семей Аягөз ауданында дүниеге келген. Дулат ескіше оқыған, сауатты адам болған, ол Құран кітаптарды жақсы білген. Бұл өзінің сөзінде Құран кітаптарды оқыдым, молдаға жүгіндім дейді. Найман елінен шыққан. Енді бұнда қармалары, шығармаларының негізгі барысы қоғам ісіндегі ақшаның әсері, әлеуметтік теңсіздіктер, діни ұғымдар, таптық қайшылықтар, қоғамдық құрылыстардың өзгеруі, сауда саттыққа байланысты өзгерістер, хандық билік жойылып орнына аға сұлтан тәртібінің орнауы, патша үкіметінің қазақ жерін басқаруына байланысты ел ішінде туған жігіттіктер. Бұл шығармалары ақтан жасқа арналған. Ақтан жас туралы былай айтқан екен: о ақтан жас, ақтан жас, сен де жетер ме екенсің, жетімдіктің белінен асып өтер ме екенсің, бадана көз тоғыз тор сауыт киер ме екенсің, ілтеліні тұтатып түтін үзбей оқ атып жауға шырар ме екенсің, дейді. Бұл ақтан жас ел тірек болар бір ханды, батырды тілейді. Ақтан жасты бұл халықтың бірлігін, тыныштығын аңсайды. Ақтан жаста жастарға үміт артады, оларға сенеді, ұтыраған елдің басын қосып тәуелсіздіктің орнауын қалайды. Бұл ақтан жас деген жетім баланың қашан ер жетіп, қашан елді жауды қуар екенбіз деп армандайды. Енді Есенбет деген поэмасы. Бұл Есенбетте бұнда жетім бала нағашы жұртының қарасайдың қолында өседі. Бар арманы жаудан кегін қайтарып, елін жерін өзіне қайтарып алу. Жылқышы болады. Ақтанберді қабанбайлар бастаған қолда болады. Өзгенің байлығымен күн көргісі келмей, өз еңбегімен өмір сүруді қалайды. Қазақ елін қалмақтардан қорғауды ерлігімен көзге түскен батыр екендігін айтылған. Есенбет поэмасында осы поэма арқылы ұрпақтан ерлікке, батылдыққа, батырлыққа, патриоттыққа, отансүйгіштікке шақырады. Есенбеттің ерлігін кейінге келер ұрпаққа үлгі етеді. Жырмен сусындап өскен ұрпақты қалайды. Адалдықты шақырады, надандықтан қашуға, оны жеңе білуге үндейді. Ездер мен енжарлардың қылығын сынға алады. Есенбет поэмасында әдебиетте ерулі орын бар, батырлар жыр үлгісінде маңызды шығарма. Есенбет шығармасы осымен аяқталады.